Армысыздар, ТДК 42 арнасының эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен әдеттегідей аңдатпа. Алматы қалалық полиция департаменті 7 тамыз күні жедел басқару орталығына Мамыр шағын ауданындағы пәтерлердің бірінен 34 жастағы әйел мен оның 2015 жылғы және 2020 жылы туған балаларының мәйіттері табылғанын анықтады. WhatsApp, Telegram, әлеуметтік желілер арқылы азаматтардың қаражатын тарта отырып, BinCloud қаржы пирамидасы ұйымдастырылғаны анықталды. Алматы қалалық полиция департаменті 7 тамыз күні жедел басқару орталығына Мамыр шағын ауданындағы пәтерлердің бірінен 34 жастағы әйел мен оның 2015 және 2020 жылы туған балаларының мәйіттері табылғанын анықтады. Материалды жинаудың толықтығын қамтамасыз ету және адамдар өлімінің мән-жайын анықтау мақсатында жедел тергеу тобы құрылды. Оқиға орнына келген полиция департаментінің бастығы полиция генерал-майоры Арстанғани Заппаров тергеу барысын өз қолына алды. Сот медициналық сараптама тағайындалды. Материалды жинаудың толықтығын қамтамасыз ету және адамдардың өлімінің мән-жайын анықтау мақсатында тергеу жедел тобы құрылды. Оқиға орнына келген полиция департаментінің басшысы полиция генерал-майоры Арстанғани Заппаров тергеу барысын өз қадағалауына алды. Сот медициналық сараптама тағайындалды. WhatsApp, Telegram, әлеуметтік желілер арқылы азаматтардың қаражатын тарта отырып, BinCloud қаржы пирамидасы ұйымдастырылғаны анықталды. Батыс Қазақстан облысы бойынша экономикалық тергеу департаменті қылмыстық кодексінің 217 бабының 2 бөлігі 4 тармағында көзделген қылмыстық құқық бұзушылық белгілері бойынша сотқа дейінгі тергеуді бастады. BinCloud бағдарламасына сәйкес жеке тұлғалар белгілі бір қаражатқа виртуалды майнинг жабдығын жалғалады. Одан күн сайын салынған соманың 5-6% мөлшерінде инвестициялық кіріс алады. Сонымен қатар клиенттерден кіріс қаражатын шығару кезінде қаржы пирамидасын ұйымдастырушылардың пайдасына жалпы соманың 16% ұсталады. Айта кету керек, пирамиданың басты міндеті жаңа қатысушыларды тарту. Әдетте пирамида құрылтайшысы айтарлықтай ақша қаражатын жинап төлемдерді тоқтатады және барлық ақшамен жоғалады. Сонымен қатар клиенттерден кіріс қаражатын шығару кезінде қаржы пирамидасын ұйымдастырушылардың пайдасына жалпы қаражаттың 16% ұсталды. Айта кету керек, пирамиданың басты міндеті жаңа қатысушыларды тарту. Әдетте пирамида құрылтайшысы айтарлықтай ақша қаражатын жинап төлемдерді тоқтатады және барлық ақшамен жоғалады. Егер сіз BinCloud бағдарламасына қатысып, зардап шексеңіз, қаржылық мониторинг агенттігінің аумақтық департаменттеріне немесе сенім телефонына хабарласуыңызды сұраймыз. Жалғастырамыз алда көретіндеріңіз. Ақтөбеде полицейлер өзгенің ақшасын емденген үшін түрмеге қамалды. Оралда 49 жасар кәсіпкердің өліміне қатысы бар деген күдіктілер құрықталды. Сырма ауданына қарасты Жосалы ауылдық округінің тұрғындары жолдың жоқтығынан зардап шегіп отыр. Ақтөбеде полицейлер өзгенің ақшасын емденген үшін түрмеге қамалды. Ішінде құжаттары және 5 миллион теңгесі бар сөмкені көшеден тауып алған әйел оны тәртіп сақшыларына тапсырыпты. Алайда полицейлер сөмкені заңды иесіне қайтарудың орнына ақшаны өзара бөлісіпті. Лауазымдық өкілеттіліктерін теріс пайдаланған үшін сот оларға қандай жаза тағайындайды? Тілші айтады. Көлік сатып алу үшін қалаға келген Мәртөк ауданының тұрғыны қомақты көлемде ақшасын жоғалтқан. Жоғалған сөмкені өз бетінше іздеу барысында ер адам қалалық алаңдағы Беко кафесінің алдындағы бейне бақылау камераларынан жазбаларды қарап әлеуметтік желіге салған. Содан кейін әйел адам хабарласып, сөмкені патрульдік қызметкерлерге бергенін айтқан. Бірақ тәртіп сақшылары ақша да, құжаттар да жоқ екенін айтыпты. Кейін жәбірленуші облыстық полиция департаментіне арыз жазыпты. Тергеу нәтижесінде әйелдің шынымен де тәртіп сақшыларына табылған сөмкені бергені анықталды. Полицейлер барлығын мойындады. Ақтөбе қылмыстық сотының үкімінде айтылғандай, күдіктілер сөмкені ашып, ішіндегісін көріп, қызметтік көлікке отырып ақшаны өзара бөліскен. Ал құжаттары мен сөмкені далаға лақтырып кеткен. Сот үкімімен сотталушылар қылмыстық құқық бұзушылық жасаған үшін кінәлі деп танылып, оларға 2 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру түріндегі жаза тағайындалды. Сонымен қатар сотталушылар өмір бойына мемлекеттік қызметте лауазымдарды атқару мен белгілі бір қызметпен айналысу құқықтарынан айырылды. Сот үкімі заңды күшіне енген жоқ. Барлық дәлелдер келтіргеннен кейін полиция қызметкерлері өз кінәлерін мойындапты. Олар соттан бас бостандықтарынан айырмауды өтінді. Сотталушылардың бірі мұны несиелері мен үлкен қарыздарды жабу үшін алғанын түсіндірді. Барлық 5 миллион 300 мың теңге жәбірленушіге қайтарылды. Ол полицейлерді кешіріп, олармен медиативтік келісім жасасты. Дегенмен құқық қорғау қызметкерлері жазадан құтылмады. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабров, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден.
Уралда 49 жасар кәсіпкердің өліміне қатысы бар деген күдіктілер құрықталды. Бұл туралы өңірлік полиция департаменті қызметкерлері журналистермен өткен брифинг барысында баяндады. Еске салайық, жан түршігерлік жағдай 6 тамыз күні кешкі сағат 8-де шамасында орын алған. Қаскөйлер қалалық мәдениет және демалыс саябағы маңындағы кафелердің бірінде кәсіпкерді бірнеше жерден пышақтап, артынша ізін суытып үлгерген. Бизнесмен жедел жәрдем келгенге дейін сол маңдағы Петр Атаян атындағы стадионның жанындағы тұрақта қаза тапқан. Қылмыскерлерді іздеуге полициядан бөлек Қазақстан Республикасы ұлттық ұлан әскери қызметшілері қосылыпты. Бейне жазбадан байқағандай даудың басы дәл осы жерден басталған. Қаскөйлер мен кәсіпкердің арасындағы кикілжіңнің соңы суық қаруды қолданумен біткен. Қан атқылағанда міз бақпаған қаскөйлер терезден тысқа секірген кәсіпкерге қампезерлігін көшеде жалғастырған. Еркін Мұханғалиевті асқан айуандықпен өлтірген. Бизнесменнің қалада бірнеше мейрамханалары бар көрінеді. Айдың күннің аманында болған атышулы жағдай жеке кәсіпкердің қол астындағы қызметкерлерінің де зәре құтын қашырған. Конечно, страшный случай. Біз бұл жерді жалға алып отырмыз. Өте қорқынышты жағдай. Мен алғашында бастық екен білген жоқпын. Әрине оған обал болды. Небәрі 49 жаста ғой. Мен оны білетінмін. Өте жақсы адам болатын. Жұмыс уақытында адам өлтірудің өзі өте қорқынышты. Қампезерлердің қашып бара жатқан видеосы сол маңдағы бейне камералардың біріне түсіп қалыпты. 7 тамыз күні тәртіп сақшылары 31 жастағы Руслан Қожантаев пен 21 жастағы Тұрлан Амангелдіге шұғыл іздестіру жұмыстарын бастаған. Қаладан шығатын барлық жолдар бақылауға алынып, шаһар маңындағы саяжайлар тексерілген. Полиция департаменті қызметкерлерінің мәлімдеуінше, аумақтағы бейне камералардың арқасында олардың қайда екенін анықтау оңайға түсіпті. Қазіргі уақытта күдіктілер құрықталып, қамауға алынды. Полиция департаменті қызметкерлерінің жүргізген арнайы операциясының нәтижесінде бизнесменді өлтірді деген күдікті ілінді, күдікке ілініп, тергеуде Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 99-ші бабының 2-ші бөлігіне қайта сараланды. Онда 20 жылдан бастап өмір бойына бас бостандығынан айыру түрінде жаза көзделеді. Қазіргі уақытта бұл қылмыс бойынша тергеу жұмыстары жүргізілуде. Күдіктілер теле орталық аймағындағы көктем саяжайынан табылған. Елдің есін екеу, түсін төртеу өткен оқиғаның қалай бастау алғаны себебі мен салдары анықталу үстінде. Аталған іс Қазақстан Республикасы ішкі істер министрінің бақылауында болатыны айтылды. Жақсылық Зинеш, Виктор Прутков, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысы Бөкей Орда ауданында 500-ге жуық бала оқу жылын интернатта бастамақ. Себебі Хан Ордасы ауылындағы білім нысанының ғимараты күрделі жөндеуден өтуде. Айта кету керек, мектепті жөндеуге 319 миллион теңге бөлінген. Бөкей Ордасындағы тарихи мектеп әбден ескіргендіктен осыдан 2 жыл бұрын жаңғырту жұмыстары басталды. Оған қазынадан 319 миллион теңге бөлінген. Қазір мердігер компания өкілдерінің айтуынша жұмыс 30%-ға орындалыпты. Білім алушы 500 өрен жаңа оқу жылын уақытша интернатта бастамақ. Мы сейчас закончили кровлю 100%. Шатырын жөндеу жұмыстары толықтай аяқталды. Ғимарат едені де ауыстырылды. Қазір терезелерді жаңасына қойып жатырмыз. Бірер күнде әйнектері келеді. Тапсырыс берілді. Аудан әкімі Нұрлыбек Даумов мәлім еткенде, күрделі жөндеу жұмыстары кешенді түрде жүргізілуде. Мердігер кестеден кешіктіріп жұмыстарды жүргізіп жатыр. Өткен жылы сол үшін біздер тиісті шаралар қабылдадық. Енді қазір уақытта қаржыландыру мәселесі, сонымен қатар материал тасу мәселесі, мердігердің жұмысшыларды әкелу мәселесі шешілді. Осы 2 айдың ішінде бітеді деп күтілуде. Қызылорда облысынан келген мемлекеттік сатып алу конкурсының жеңімпазы ауыл тұрғындары үшін жұмыс орындарын ашып, 6 адамды еңбекпен қамтыпты. Құрылыс жыл соңына дейін межесіне жететін болады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Нұрлан Кунашев, Александр Грабурев, ТДК 42 телеарнасы. Сырым ауданына қарасты Жосалы ауылдық округінің тұрғындары жолдың жоқтығынан зардап шегіп отыр. Қаладан 200 шақырым қашықтықта орналасқан Жосалының тұрғындары көктем мен күзде езілген балшыққа батса, жазда шаңнан көз ашпайды. Ал қыста бораннан кейін айлап қатынастан қағылады. Ауылдық ағайынның мәселесі қашан өз шешімін табады? Тұрғындардың талабына атқамінделер қашан құлақ асады? Тілші сюжетінен көрейік. Сырым ауданына қарасты Жосалы ауылдық округі облыс орталығынан 200 шақырым қашықтықта орналасқан. Осы ауыл тұрғындарын бірнеше жылдан бері өзекті проблемалар мазалап келеді. Соның бірі мына жолдың машақаты. Көктем мен күзде қыста ауыл тұрғындары қатынастан қалады. Сондай-ақ ауылдық ағайын ауыз суға да жарымай отыр. Ал жел тұрса болды, жарық бағаналары істен шығып, азаматтар электр энергиясыз күн көреді.
Жол азабын жүрген білер. Сырым ауданына қарасты Жосалы ауылдық округының тұрғындары жолсыздықтың кесірінен зардап шегуде. Жосалықтар 31 шақырым таш жолдың қанша жыл өтсе де жөнделмей келе жатқанына наразы. Мына бейне кадрларды ауыл тұрғындары биыл көктемде түсіріпті, ал бұл қыста түсірілген бейне жазба. Жосалын жігіттері міне ауылға жол ашып барады, міне погрузчик болды. Ойбай, қардың қалдығы мынау міне. Қанша әкім ауысса да жолдың мәселесі бір шешімін таппай келеді. Тұрғындар 30 жылда жөнделмеген жолдарын жөндеуді талап етеді. Адамға ең бірінші керек нәрсе қатынас. Дұрыс қой. Район орталығымен де, қаламен де қатынасатын осы бізде осы жалғыз жайын жол осы грейдер. Бұл грейдеріміз жаңағы жауында да шашында да ешқандай қатынас болмай қалады. Ауданға жете алмай, ең кемшегі ауылда көбі үлкен кісілер. Больницаға да жете алмай қаламыз. Бізде скорый бар, скорый бар деген атақ, ол екі күн бірінде сынып жатады. Енді үлкендерімізді мына жолда, енді Құдай сақтасын, үлкен кісілеріміздің біреуін осы жолда өлтіріп алатын болсақ, ол енді қандай балаға да ол өкініш. Округ тұрғындарын толғандырған мәселе қашан шешіледі деп аудан әкімдігіне бас сұқтық. Аудан басшысы орнында болмай шықты. Атқамінер өзге ауылдық округтерді аралауға шығып кетіптіміз. Ал жолға жауаптылар болса, Жосалы ауылдық округінің тас жолын жөндеу үшін жобалық сметалық құжатты тек 2024 жылы жасау жоспарда бар екенін жеткізді. Құжат болса 3 жылға жарамды. Атқамінерлер ауданға жол салу үшін облыстық бюджеттен жеткілікті деңгейде қаражат бөлінбейді деп хабарлады. Қазіргі таңда Жосалы ауылдық округі әкімінің жолдың 31 шақырымын жөндеуге 2024 жылғы жоспарға енгізіліп, жолақы сметалық құжаттамасын жасақтау жоспарланып отыр. Қазір енді кезең-кезеңмен жолақы сметалық құжаттамасын қаражатқа байланысты жасақталатын болады. 24 жылғы жобалық сметалық құжат дайындалады, сонда қашан жол салынады? Тұрғындар қанша күтеді? Бұл енді қаржы бөлінуге байланысты. Қашан қаржы бөлінеді, сол уақытта жөнделетін болады. Шенеуніктерден жолдың уақытылы тазаланбауына не себеп деп сұрадық. Жауын жауса, балшықтан тазартылмай, қары уақытылы аршылмайтын тас жолда тазарту үшін 4 техникасы бар мердігер тендерді ұтып алған компанияға 38 елді мекеннің жолын тазалап күтіп ұстау үшін бюджеттен 35 миллион теңге бөлініпті. 38 елді мекен бар, 12 ауылдық округ, соның 38 елді мекеннің жолдарына енді бір мердігер болғасын. Кезектесіп, құру жұмыстары енді үлгеру шама келсе, үлгерумен жұмыс жасаватыр. Қысқа жіп күрмеуге келмейді. Жауаптылар жол салуда қаржы тапшы деп ақталады. Ауылдық жерде түтінін түтетіп, бала шағасын өсіріп, ата қонысында күнелтіп отырған бұқараның арман тілегі бір. Өмірі жөндеу көрмеген тас жолға асфальт салу. Президент Тоқаевтың еститін үкіметі Оралдан жырақта отырған Жосалының тұрғындарының уәжіне құлақ асады деп үміттенейік. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК42 телеарнасы. Аудан мен ауылды жалғайтын тас жолы күрделі жөндеу көрмеген Жосалының тұрғындары ауыз суға да жарымай отыр. 2017 жылы ауылдық округке Ақбұлақ мемлекеттік бағдарламасы арқылы ауыз су кірген. Алайда ұңғымалардағы насос істен шығып, құбырлар жиі жарылады екен. Жол мен ауыз судан тарығып отырған бұқара жарықсыз да жан бағып келеді. Ал мамандар ауылдағы тозығы жеткен бағаналарды толықтай жаңалау үшін 12 жыл уақыт керек дейді. Жолдың машақатын тартқан Жосалы ауылдық округінің тұрғындары ауыз судан да тарығып отыр. Ауылдық округтің орталығы Қоңыр ауылы Сырым ауданына қарасты 7 елді мекенді ауыз сумен қамтиды. Елді мекенге 2017 жылы Ақбұлақ мемлекеттік бағдарламасы арқылы суды үйге кіргізіпті. Бұған дейін тұрғындар 2005 жылдары салынған ұңғыманың суын колонкалар арқылы ішіп келген. Алайда өткен қыс пен көктемде әлгі ұңғыманың насосы істен шығады. Талдау нәтижесінде ұңғыма суының азайғаны анықталады. Кейін 2017 жылы қазылған ұңғыманы пайдалануға шешім қабылданыпты. Бірақ шешімде ауыз судан тарыққан ағайынға қуаныш сыйламады. Ұңғыма мен су резервуарын жалғайтын құбыр жиі жарылып, азаматтар апталап ауыз судан таршылық көрген. Осы біздің осы елден, елді мекеннен бүткіл ауданға қазір су тарап жатыр. Егер жаңағы нелеріне. Ал енді қарап отсақ, біз өзіміз кеше 40 градустың өзінде су болған жоқ біз. Бір айға жақын су болған жоқ біз. Қыста да солай болады. Ал ойбай жол енді екі бастан, сол жолменен келе алмаймыз дейді. Тағы бір ай, екі ай, тағы жатамыз сусыз. Сонда бұның кім үшін жүрген екен деп ойлайсың ғой. Халық үшін, халық сусыз отса, бәрі босып отса енді ол. Елдің осы тұрақтандыру мәселесін бұны судың өзі бірталай рөл ойнайды адамзатқа. Енді басты суың болмағасын адамдар да ойланып өзі көшіп жатыр.
Жауаптылар қазіргі таңда диаметрі 63 сантиметрді құрайтын құбырды алмастыру үшін жобалық сметалық құжат дайындалып жатқанын айтады. 8 шақырымды құбырды ауыстыру үшін 75 миллион теңгедей қаражат керек екен. Насостың жаңағы бұзылуын алдын алу үшін қазіргі таңда жоба жасақтап жатырмыз. 63-тікке параллельно жаңағы 110-дық құбырды салып, қазір жоба уже аяқталу сатысында, қазір сараптамада. Ауыз судан тарыққан жолы жоқ жусаулықтар жарықтан да жиі ажырап қалады. Бір үйдің жарығы сөнсе, бүкіл ауыл электр энергиясыз отырады. Ауылдық ағайын тіпті жаздыгүні жарықсыз күнелтеміз деп шағымданып отыр. Ал елді мекендегі трансформаторлардың тиісті қоршауы жоқ. Ауыл ішінде тозығы жетіп құлайын деп әзер тұрған бағанадан көз сүрінеді. 2000-ден бері қарай, 2000-ден бері. Ауылдың мына бүкіл трансформаторларында автомат деген жоқ, рубинник деген жоқ почти. Рубинник. Ал енді бір үй айырып қатын болса, бір үй. Сол үйдің несін бүкіл ауылда айырға тура келеді. Сүбет сүнгенде ауылда вообще суда болмайды. Атқамінерлер ауылдағы барлық бағананы албастыру үшін бақандай 12 жыл уақыт керек деседі. Оқырықтарға 34 тренерін әкеліп қойып атырмыз. Жосалыға қаншасы берді? Жосалыға 34, бұлдыртыға 51, қосылмаған трансформаторларын бәріне заказдары бәрі берілді, служебный бәрін жаздық, спискісін бәрін бердік, қаншасы жасалмаған, қаншасы жартылай есігі жоқтары бар, жартылай жасалған трансформаторлар, соларын бәрін ақауларын түзеуге, бізге тапсырма берілді. Ең соны жайлап, біртінде орындап атымыз, округ көп қой, техника аз. Жосалда қордаланған проблема көп, алайда тұрғындар осы өзекті мәселелер тезірек шешімін тапса дейді. Хажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Аймақта апатты үйлер мәселесі шешіліп келеді. Мәселен 2011 жылдан бастап бүгінгі күнге дейін 349 көп пәтерлі тұрғын үй жөнделсе, оның ішінде Орал қаласында 143, облыс аудандарында 206 үй. Бүгін облыс әкімі Қали Есқалиевтің төрағалығымен өткен аппараттық кеңесте осы мәселе қаралды. Оралда апатты үйлердің мәселесі шешіліп келеді. Бұл мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында мүмкін болып отыр. Қазір шаһарда әбден тозығы жеткен 28 үй бұзылып, орнына көпқабатты 9 тұрғынжай бой түседі. Шаһар аумағындағы орталық көшелерде жаңа тұрғынжайлар құрылысы басталып кетті. Апатты деп танылып жатқанның орнына салынып жатқан құрылыс кестеге сай жүргізілуде. Қазіргі таңда 12 үйдің жұмысы іске асуда, аталған бағдарламаны іске асуда бірқатар мәселелер бар. Оның ішінде ең үлкен мәселенің бірі бағдарлама шегіндегі үйді атқарылатын мердігерлердің аздығы жалпы, сонымен қатар апатты үйлерді тым үлкен бағамен ұстауы, бағалап отырулары. Сонымен қатар үйлердің бас архитектуралық. Қазіргі таңда облыс бойынша 2003 көп пәтерлі тұрғын үй бар. Оның ішінде күрделі жөндеу жүргізілуді талап ететін 1280 үй немесе пайызбен шаққанда 63-те 9-ды құрайды. Жөндеу жұмыстары пәтер иелерінің келісімі болған жағдайда ғана жүзеге асырылады. Үй иелерінің таңдауы бойынша көп пәтерлі баспаналарға негізінен қасбеттердің, шатырлардың, лифттер мен жертөлелерді жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Ағымдағы жылы Орал қаласы бойынша 279 миллион теңгелік 9 көп пәтерлі тұрғын үйді шатырын күрделі жөндеу үшін облыс әкімдігі мен министр тарапынан президент шартқа қол қойылып қаражат бөлінді. Сонымен қатар 2023 жылы 798 миллион теңгеге күрделі жөндеуді жүргізуге 34 көп пәтерлі тұрғын үй бойынша жобалық сметалық құжаттама дайын. Оның ішінде Орал қаласы бойынша 19 жоба, оның ішінде шатырды жөндеу 15, лифтілерді ауыстыру 4, Бөрлі ауданы бойынша Ақсай қаласы 13 жоба, ескі шаһардағы ғимараттардың ескіруі де заңдылық. Бүгінде Оралда 200-ден астам ескі үй бар, тағы 50-ден астам апат деп танылған. Осы ретте қала кейпін жаңарту қажеттілігі туындайды. Оларда 1500 отбасы тұрып жатыр. Облыс әкімі Қали Есқалиев бұл бағыттағы жұмыстарды атқаруды, әрі қирауға шақ тұрған баспаналарды уақытылы сүру керектігін сала өкілдеріне тапсырды. Реновация бағдарламасы аясында құрылыс көлемін ұлғайту үшін мемлекеттік жекешелік әріптестік арқылы инвесторларды тарту шараларын қолдасын. Бөрлі ауданы әкімдігі осы жылға жоспарланған 6 көп пәтерлі тұрғын үйдің шатырын күрделі жөндеу және 28 лифтінің күрделі жөндеуі немесе ауыстыруы жұмыстарын белгіленген мерзімде аяқталуын қамтамасыз етсін.
Аппараттық кеңесте бұдан бөлек мүгедектігі бар адамдардың өмір сүру сапасын жақсарту шаралары туралы және өңірдегі азаматтық қоғамды дамытудағы мемлекеттік әлеуметтік жобалардың тиімділігі туралы баяндамалар тыңдалды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК Ақыркек телеарнасы. Тайпақтың қарбызы сатылымға шықты. Қазіргі таңда шаруалар көктемде еккен бау-бақша өнімдерін жинауда қолға алыпты. Мамандар биыл өткен жылмен салыстырғанда жақсы өнім жинаудамыз дейді. Тақырыпты толығырақ тілші тарқатсын. Бұл Ақжайық ауданына қарасты Алмалы елді мекені. Мұнда нарықта тайпақтың қарбызы деп аталатын бау-бақша өнімдер егіледі. Мысалға, мына қарбызды шаруалар Атырау мен Орал қалаларында саудалайды. Шаруалар қыстан қарлы болып, көктемде жауын шашының ауқымды түсуіне байланысты өнім жақсы шығып, қазіргі таңда білексіп ана жұмыстануда. Мамандар көктемде егістікті уақытылы зиянкестерден улап, қазір қарбыздарды тамшылату арқылы суарып жатыр. Тамшылатып суару мен қазір соған көштік, сонымен суарып жатырмыз. Өнім жақсы, гектарына 50 тонна береді. Бұлай енді рабочийларымыз зарплат түрінде енді оның үстінде, бұлай енді қосымша жалдамалы күндік әкелетініміз бар. Олардың өзі оның үстінде болады, күніне жоқ дегенде. Енді 20 адам жұмыс жасайды. Жалпы облыста тайпақтың қарызына деген сұраныс көп. Тұрғындар дәмі түрлі үйретін өнімді шертіп жүріп таңдап жейді. Бүгінде облыс аумағында 100-ге тарта шаруа қожалық бау-бақша өнімдерін өсірумен айналысады. Биыл картоп, көкөніс, бақша дақылдары 9-4 мың гектар егілді, соның ішінде картоп 4-1 мың гектар, көкөністер 3-8 мың гектар, бақша дақылдары 1-5 мың гектар. Бүгінгі таңда облыстың шаруашылықтары бақша дақылдарын жинауға кірісті. Бақша дақылдарының орташа өнімділігі 160 центнерді құрап отыр. Қазіргі таңда егістік басында қарбыздың бір келесі 100 теңгеге сатылуда. Ажар Хамитова, Олег Писаренко, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Оралда Қазақстан Республикасының көлік қызметкерлері күніне орай облысымыздағы көлік саласының қызметкерлері марапатталды. Шараға осы саладағы елге еңбегі сіңген қызметкерлер, ардагерлер, мемлекеттік органдар мен тасымалдаушы кәсіпорындар басшылары қатысты. Көлік логистикасы экономиканың күре тамыры болғандықтан бұл саланы дамытуға әркез баса көңіл бөлініп келеді. Қайтарымы бар салаға қаржыда үздіксіз құйылып тұрады. Елмен елді жалғастырып, алысы жақын етіп, берекелі бірлікке ұластырып отырған көлік саласының маңызы зор. Осы салада аянбай еңбек етіп жүрген қызметкерлер төл мерекелерінде марапат төрінен көрінді. Үлкен мереке, оның ішінде теміржолшылардың мерекесі құтты болсын бәрімізге. Енді бүкіл қазақстандықтарға, бүкіл осы көлік саласындағы ардагерлерге денсаулық тілеймін, отбасылық амандық тілеймін. Осы және осы керемет күнде амандығын, бақытын тілеймін. Өңірдің экономикасы мен өндірісінің барлық буынын байланыстыратын аса маңызды салада еселі еңбек етіп жүргендер көлік қызметкерлерінің кәсіби мерекесінде бас қосты. Автомобиль теміржол жұмысшылары мен ардагерлерге салтанатты шарада лайықты құрмет көрсетілді. Әсіресе теміржол вокзалы қызметкерлері басты назарда болды. Мейрамда біздің көптеген теміржолшылардың барлығы да марапатталды. Олардың енді еңбектері теміржолда зор. Енді бүкіл теміржолдың қандай ыстығына, салқынына қарамайтын қызмет ететін қызметкерлердің біздің халыққа жеткізетін ол вокзал қызметкерлері. Бүгін сол вокзал қызметкерлерінің барлығы да марапат алды. Олардың барлығына денсаулық тілеймін. Мерекелік шара барысында 60-тан аса қызметкер әртүрлі алғыс хаттармен марапатталды. Қиыншылыққа қарамай қара халықтың қамшын карантиннің кезінде де қызмет еткен қызмет өкілдерінің үкімет тарапынан еленгені көңіл қуантады. Жүргізушілердің жол үстінде көзге оңай көрінетін, бірақ аса қырағылық талап ететін жұмысы өте қиын. Өйткені олар өзінің ғана емес, өзгенің өміріне де жауапты. Жақсылық Зинеш, Виктор Протков, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласындағы тұңғыш президент алаңында Тартылы фест турнике тартылудан республикалық фестиваль мәресіне жетіп жеңімпаз жүлдегерлер анықталды. Қазақстан Республикасы президенті жанындағы Дара дарындыларды қолдау қоры ұйымдастырған шарада Орал қаласында 375 үміткер бақ сынады. Қатысушылардың ең жасы 5 жасар Аяру Кукузова. Ол турникке 9 рет, ал 65 жастағы Бектем Ромаров 23 рет тартылды. Бір атап өтетін жайт, 37 жастағы Юрий Кичатов турникке 40 рет тартылып, Батыс Қазақстан облысы бойынша ең үздік нәтиже көрсетті. Бірақ ол 44 мәрте тартылған ақтаулық Дамир Намиевтің рекордын
жаңарта алмады. Бұл деген бұл осы Орал қаласы, осы мен 11-ші қала, осы Қонаев қаласынан бастамалы барлық мы 13 облыстар айналып, осы батыс облысына келіп жетті. Біздің Орал қаламызға кеше осы 3-ші тамыз күні Ақтау қаласында өткен болатын Маңғыстау облысына. Бүгін біздің Орал қаламызға ұйымдастырып атыр. Бұл шаран негізгі бастамасы сол дарындылар қолдау қорына тиесілі. Шара мақсаты бұқаралық спортты дамыту және жастарды салауатты өмірге баулу. Ал ұйымдастырушылар Қазақстан Республикасының президенті жанындағы дара дарындыларын қолдау қоры. Қатысушылар сағат 9-дан 12:00 аралығында тіркелді. Фестивальге барлығы 350-ден астам адам қатысуға ниет білдіріпті. Осы Орал қаласынанмын. Осы Turtle Fest деген Instagram парақшасынан көрдім. Сол не для победы, а для участия келіп тұрмын. Өзім турникпен айналысып жүргеніме кетті. Бір жарым жылдай болды. Өзім сол өзімді қарайын деп, сол бағынайын деп келгем. Әр қаладағы жүлде қоры бірінші орын 200 мың, екінші орын 100 мың, үшінші орын 50 мың теңге. Гранд финалдың жүлде қоры бірінші орын 3 миллион теңге, екінші орын 2 миллион, үшінші орын 1 миллион теңге. Гранд финал Елордада 8-ші қыркүйек күні өтеді. Еске сала кетейік, Тартлфест турнике тартылу бойынша республикалық спорт фестивалі Қонаев қаласында басталған еді. Сондай-ақ бұған дейін фестиваль Талдықорған, Алматы, Тараз, Шымкент, Түркістан, Қызылорда, Ақтау қалаларында жалғасын тауыпты. Айнұр Төлеуғали Қызай, Болат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Қазақстан Кубогы үшін топтық бәсекеде Оралдың Ақжайығы өз алаңында Қызылорданың Қайсарын қабылдады. Жерлестер мен қонақтар арасындағы ойын тең дәрежеде аяқталды. Толығырақ алдағы сюжетте. Бұл матч жерлестеріміз үшін маңызды ойындардың бірі болатын. Алдымен Ақжайықтың қорғаушысы Элдар Абдрахманов лобты қолмен соғып тәртіп бұзғаннан кейін 10-шы минутта қонақтардан Елисей Горшунов айыптобын әдеметіп орындай білді. Дегенмен 6-шы минуттан соң оралдықтар сапындағы грузиялық шабуылшы Тома Табатадзе таразы басын теңестірді. Есеп 1-1. Сөйтіп Табатадзе бұлғы кубоктың 4-ші голын соқты. Қарсыластар дайындығы өте жақсы. Бұдан да жақсы нәтижеге жетуге болар еді. Тек мүмкіндіктерді мүлт жіберіп алдық. Екінші тайм басында 49-шы минутта Бекзат Құрманбекұлы алыстан қақпа бұрышын дәл көздеп Қайсарды тағы алға шығарды. Есеп 2-1. Дегенмен 97-шы минутта қарсыластар сапындағы ресейлік Артур Газданов есепті 2-2 етіп теңестіріп кетті. Зрителям понравилась сегодняшняя игра там. Ойын біз ойлағандай болған жоқ. Ойыншылар әлсін-әлсін қателіктерге бой алдырды. Жеңіс болуы тиіс еді. Енді алдағы ойындардан бір нәтиже күтеміз. Осылайша Қайсар мен Ақжайық өз тобында 10 ұпаймен алда келеді. Каспийдің еншісінде 4, Қызылжарда 1 ғана ұпай бар. Қалған 2 ойында Каспий ұпай жоғалтса да, қызылордалықтар да, оралдықтар да ширек финалға шығатын болды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Арна тілшілерінің бүгінге дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Ашық айтып, анық ақпарат тарататын tdk42 арнасы әр үйдің төрінде қосылып болсын. Амандықта жүздескенше. Ауа райы болжамының демеушісі Думан Транзит компаниясы. Думан Транзит компаниясы автокөліктерді Қазақстан Республикасының қалалары мен облыстарына автовоз кәсіптік көлікпен жеткізу бойынша қызметін ұсынады. Болжамының демеушісі Думан Транзит компаниясы. Думан Транзит компаниясы автокөліктерді Қазақстан Республикасының қалалары мен облыстарына автовоз кәсіптік көлікпен жеткізу бойынша қызметін ұсынады.